Балалар арифметикалық квадратты бір тақырыбы. Бірінші анықтамасына келер болсақ, ол айтады, түбірдің анықталу облысы барлық теріс емес сандар жиыны дейді. Яғни теріс емес ол оң сан деген сөз. Яғни түбір астындағы а мәні ол нөлден үлкен немесе тең. Теріс мәндерді қабылдамайды. Балалар, егер түбір асты -4 болса, бұл мағынасы жоқ. Яғни мұндай жағдайда жауап шықпайды. Енді балалар екі жағдайды қарастырайық. Формулада мысалы бір түсініксіз сияқты, бірақ ол қандай мағына береді? Мысалы, x квадрат аға тең дейді. Бұл жердегі а нөлден үлкен дейді. Яғни x-тің екі мәні шығады дейді. Плюс минус. Мағынасын көрейік. Мысалы, x квадрат тең 9. Бізге x-тің мәнін табу керек. Қараңдар, x квадрат тұр, а-ның орнында 9 тұр. Яғни, мына жерде не дейді? X тең болады неге? Плюс минус түбір астындағы 9-ға. Ол қалай? Балалар, мына квадраттан құтылу үшін теңдіктің екі жағында түбірге аламыз. Сол кезде мына екеуі қысқарып кетеді, x осыған тең болып шығады, түбір асты 9-ға. Бірақ жауабы плюс минус болу керек. Неге? Қазір түсіндірем. Яғни бұл жерден плюс минус қалады, түбір асты 9-дан 3 шығады. 9 дегеніміз ол 3 квадрат қой, 3 шықты. Яғни плюс минус 3. Неге? Тексереміз. Себебі плюс 3-тің немесе 3-тің квадраты, ол балалар 3-ті 3-ке көбейткенде 9. Ал минус 3-тің де квадраты балалар 9 екен. Сол үшін бұл жерде екі түрлі жауап болады. Яғни x квадратты табу үшін балалар осылай берілген жағдайда x басқа сан, а басқа сан. X-тің мәні плюс минус 3, ал а-ның орнында 9 тұр. Түсіндік? Енді тура осында x квадрат, бірақ қараңдар, x квадрат түбірде тұр. Және оның мәні модульдегі x дейді. Бұл қалай? Мысалы, осында бір есептер берілуі мүмкін, и ол жерде 4, егер жерде квадрат болуы мүмкін. Квадрат және түбір, бұларды бүйтіп қысқартады, бірақ жауабы модульдегі 4. Яғни модульді дегеніміз не? Ол жерде тек оң сан шығады деген сөз. Балалар, енді мына жерден кітаптан 8-ші кластың тақырыбы ғой, есепті шығарып көрейік. Мысалы, 1/4-тен бастайық. Бұл жерде айтады, 1/4-те түбір асты 64 дейді. 64-тен не шығады дейді. Балалар, түбірден калькулятормен шығарсақ болады, ал егер өзіміз шығаратын болсақ, біз қараймыз. 64 деген ол екі бірдей санның көбейтіндісі. Қандай логикалық ойлауымыз қосамыз көбейту кестесін еске түсіріп, яғни 8-дің квадраты 64 қой. Яғни 8-ге 8 көбейтсек 64. Демек, мына жерде қысқаратта жауабы 8 болады. Модуль емес, балалар, бірден жаза берейік. Келесі түбір асты 25 дейді. Біз білеміз, 25 деген ол 5-тің 5-ге көбейтіндісі, яғни 5 болады. Енді келесінде бірден жаза берсек болады ғой. Яғни түбір асты 36 дегеніміз ол 6-ның квадраты, демек 6 шығады. Түбір асты 100 дегеніміз ол 10-ның 10-ға көбейтіндісі. Ал 1600 дегеніміз ше, балалар. Мына 16 деген ол 4. Ал 2-0 ол 1-0 деп алсақ болады. Себебі біз көрдік қой, 100-ден 10 шығады екен. Яғни 2-0-ден 1-0 шығып тұр деп есе сақтап алсақ болады. Келесінде айтады 400 дейді. Бұл жерде солай қарайық, балалар. 4-тен 2 шығады, ал 2-0-ден 1-0 шығады екен. Тағы да біреуі ол 0,109. Балалар, мындай ондық бөлшек түрінде берілген кезде бұл 0,3 болады. Қалай білдім? Себебі бұл 9 3-тің квадраты еді ғой. 2-0-ден 1-0 шығады. Тексереміз, дұрыс па қате ма? Баған түрінде санды өз-өзіне көбейтейік. Яғни 3-ке 3-ті көбейтсек 9, 3-ке 0-ті көбейтсек 0. Екінші санды көбейткенде астына жазамыз, бірақ бір орын алға жылжимыз. Қосайық. 9, 0, 0. Енді үтірді қайда қоямыз, балалар? Қараймыз. 1 сан, 2 сан. Үтір деген 2 сан тұр. Жауаптағы 1, 2 артынан басып санаймыз, сол 2 санның алдына үтір қоямыз. 0, 0, 9 шықты. Демек, есеп дұрыс. Ал енді, балалар, түбір асты 9 және 4 болса қалай шығарамыз? Яғни 9-дан 3 шығады, 4-тен 2 шығады. Оңай, балалар. 64 пен бөлімінде 25 дейді. Бағана сияқты мына сандар болды ғой. 8 және 5 немесе 1/3-тен 5-тен 3, 5-тен 3, 1/5-тен 3. Келесі, балалар, бүйтеді, түбір асты 900 дейді. 1/5 есепте айтады, түбір асты 900 дейді. Яғни түбір асты 900 деген бағана айттық қой. 9 3-тің квадраты, 2-0-ден 1-0 шығады. Демек 30 шығады екен. Түбір асты 2500 дейді. 25-тен 5 шығады және 50. 0-ді қоямыз. Және де, балалар, егер аралас сан түрінде берілсе, сендерге не істейді екенсіңдер? Аралас санда бұрыс бөлшек айналдыру керек. Яғни 1/25-ге көбейтеміз, 24-ке қосамыз. Бөлімін тура солай көшіреміз. Мына жерде 49. Сонда 49-дан 7 шығады, 25-тен 5 шығады. Түсініп жатырмыз. Енді түбір асты 64-тен не шығады депті де, біз білеміз 8 шығатын.
Ал егер минус 64 болса ше? Бұл жерде балалар мына минус түбірдің алдында тұр. Оның өзін жазамыз, ал 64-тен 8 шығады, яғни минус 8. Ал егер мына жерде минус түбір асты 64 болса, біз айттық, бұның мағынасы жоқ. Бұл есеп шықпайды екен. Балалар келесі есепті айтады. Түбір асты 64 пен 9-ы көбейт дейді. Яғни түбір асты 64-тен 8 шығады, түбір асты 9-дан 3 шығады. Екеуін көбейтіп жаза салайық. Яғни 24. Екіншісін көрейік. Түбір асты 25-тен 5 шығады, түбір асты 100-ден 10 шығады. 5-ті 10-ға бөлсек 0,5. Келесі есептер тура осылай. Ал енді 1-де 9-ды көрейік. Түбір асты А қосу Б дейді балалар. Бірақ бұл жерде А-ның да В-ның да мәндері берілген. А 28-ге тең, В минус 12-ге тең. Яғни орындарына қоямыз. А-ның орнына мәнін қоямыз, яғни 28-ді, В-ның орнына мәнін қоямыз, ол минус 12. Балалар, егер минус пен плюс қатар тұрса, мына жерде минус жеңіп кетеді. Мынаның абыройы көбірек болады, жеңіп кетеді. Сөйтеді, мына 28-ден 12-ні аламыз, сонда түбір асты 16. Ал біз білеміз, түбір асты 16-тан түбірден 4 шығады екен. Есеп шықты. Келесі есеп балалар, бағана айтылған мысалдағы сияқты екен. Х квадрат дейді, 64-ке тең дейді. Біз білеміз ғой, х дегеніміз ол плюс минус түбір астындағы 64, яғни плюс минус 8. Түсіндік, келесісін көрейік. Х квадрат минус 0,9 0-ге тең дейді. Балалар, мына теңдеуді не істейміз? Х-ті осы жақта қалдырамыз. Тең дейміз де, мына минус 0,9-ды мына жаққа өткіземіз. Плюс 0,9 болады. Сонда х тең плюс минус түбірдің астындағы 0,9. Бағана бізде бұндай сан болған, тек бізде мына жерде плюс минус деген таңба бар екен. Плюс минус деп балалар бірге жаза береміз, бірақ егер бөлек жазатын болсақ, х тең 0,3, х тең минус 0,3. Екеуі де бір мағынаны береді, мынау да бір мағына. Мынау тек қысқартып жазған түріміз. Ары қарай, түбір 1-де 12-ні көрейік, балалар. Түбір асты 6 дейді, квадраты дейді. Не істейміз? Мына екеуін қысқартамыз, 6 деп жазамыз. Келесі 4, түбір асты 3-тің квадраты дейді. Балалар, мына квадрат, мына санға да, түбір асты санға да әсер етеді. Яғни 4-тің квадраты 16. Ал мына 3-тің квадраты қысқарып кетеді, 3 қалады. 16 ашты көбейтеміз, 48. Енді балалар түсінікті болып жатыр деп ойлаймын. Келесі түбір асты х 2-ге тең дейді. Балалар, х-тің мәнін табуымыз керек. Ол үшін теңдіктің екі жағына да квадрат береміз. Яғни мына жерде 2 қысқарады ғой. Сонда х тең болады 4-ге. Балалар, түбір тақырыбын жалғастырамыз. Енді мына түбірдің қасиеттерін көрейік. Бірнеше қасиеттері бар. Яғни ол жаңа біз айтып өткен модульден шығатынды плюс минуспен жазады. Енді мына жерде бізде таныс емес болып тұрған бірнеше қасиетін көрсетіп жіберейін. Мысалы, егер балалар түбір асты А бөлінген В десе, біз бұны жеке-жеке А және В деп мәндерін тауып аламыз. Санмен бірден көрсетейін, бағана болды ғой мұндай мысалы, яғни 25-ті бөлек жазамыз, 49-ті бөлек жазамыз да, түбір мәндерін жазамыз. Яғни түбір асты 25-тен 5 шығады, түбір асты 49-дан 7 шығады. Тура осындай көбейтуге де әсер етеді. Мысалы, егер бір түбірдің астында А көбейту В деп тұрса, біз есепті оңайлатып шығару үшін екеуін жеке-жеке түбірде жазып аламыз. Ол қалай? Мысалы, 100 көбейту 49 десе, біз оларды жеке-жеке жазып, мысалы, мәндерін жазсақ болады. 100-ден 10 шығады, 49-дан 7 шығады. Яғни жауабы 70 болады екен. Енді балалар, мұндай жағдайлар болады А және N. Мұндай жағдайда балалар мына түбір асты А-ны жақшаға жазып, енді мына жаққа шығарып жүрсек те болады. Түрлендіре береміз. Енді мұндай жағдай болуы мүмкін. Осыны түбірден құтылу керек. Ол үшін біз не істейміз? А дейміз де, мына дәреже бар ғой, соны бөлшек сызығы сызып, алымына жазасыздар мына жаққа. Ал мынау квадрат түбір болғаннан кейін мына жерде 2 бар ғой, бірақ біз оны жазбаймыз. Оны біз мына бөлшектің бөліміне жазамыз. Мысалы, А 10 дәрежелі түбірдің астында тұр. Осыны бізге шығару керек. Яғни біз А-ны жазып аламыз. Бөлшек сызығын қоямыз да, мына тұрған санды жоғарыға жібереміз. Астына 2 деп жазамыз. Бөліміне, яғни А-ның 5 дәрежесі екен. Түсініп жатырмыз. Мысал берейік. Мысалы, 9, 25, 36-ны көбейтіндісін шығарсақ ұзақ. Бірақ мына түбірдің қасиетін қолданып, 9-ды бөлек, 25-ті бөлек түбірде, 36-ны бөлек түбірде жазсақ болады. Бұлардан не шығады? 9-дан 3 шығады, 25-тен 5 шығады, 36-тан 6 шығады. 3-ке 5-ті көбейтсек 15, 15-ке 6-ны көбейтсек 90. Ары қарай, мысалы, мынандай есеп беруі мүмкін балалар.
түбір асты 15, азайту түбір асты 60 және қосылған 3 түбір асты 135. Мұндай түрлендірулерді қалай шығарамыз? Балалар, бұл жерде 15 дегеніміз ол қандай сандардың көбейтіндісі? 3 пен 5-тің, бірақ бұны бақа түрлендірмейміз, себебі мыналарға түрлендіру келетін сияқты. Азайту 60 дегеніміз осы 15-ге сәйкестендіріп алайық, ол 15 көбейту 4. Ал 135 дегеніміз ол қандай сандардың көбейтіндісі? 9 және 15-тің. Яғни бұл жерден не үшін былай жаздық? Себебі түбір асты 15 бақа өзі қалады. 4-ті басқа түбірге жазсақ, одан 2 шығады, 15 қалып кетеді. Қосу 3, 9-дан бөлік түбірге жазсақ, 3 шығып кетеді, 3-ке 3 көбейтіліп 9 түбір асты 15 болады екен. Енді балалар, мынау кәдімгі мысалы, бұл жерде x тұрса не істер едік? Біз алдындағы сандарды қосып, мынаны бір ақ жаза салатын едік. Сол сияқты түбір асты 15-тің өзін жазып аламыз. Оның алдындағы сандарды амал орындаймыз. Яғни мына жерде 1 бар. 1-ден 2-ні алсақ минус 1, 9-ға қоссақ 8. Жауабы 8 көбейтілген түбір асты 15. Балалар, мынандай есептерді қарастырайық. Мысалы, түбір асты 121 көбейту 64 дейді. Біз жаңағыдай жеке-жеке түбірге жазамыз. Яғни 121-ден түбірден 11 шығады. 64-ден 8 шығады. Яғни 88 шығады екен. Келесі есепті көрейік, сәл күрделілеріне. 810 көбейту 40 дейді. Біз білеміз, 810-нан да 40-тан да қазір бөлік түбірге жазсақ та мән шықпайды. Сол үшін біз оларды, балалар, екі санның көбейтіндісі түрінде жазайық. Яғни мынаны 81 көбейту 10, ал мынаны 4 көбейту 10 деп жазып алайық. Сонда 81 мен 4-ті жеке-жеке түбірге жазайық. Себебі олардың мәндері бар, оң мәндер. Ал мына қалып кеткен 10 мен 10-ды көбейтейік, 100 болады. Сонда 81-ден түбірден 9 шығады, 4-тен 2 шығады және 100-ден 10 шығады. 9 2 18, 10-ға көбейтсек 180. Келесі есепті қарайық. Былай дейді балалар, түбір және 13-тің квадраты азайтылған 12-дің квадраты. Бұл жерде балалар екі түрлі шығарсақ болады. 13-тің квадратын тауып алып 12-ның квадратынан азайтсақ болады, немесе қысқаша көбейту формуласын пайдалансақ болады. Көрейік, екеуінде 169 азайту 144, азайтсақ түбір асты 25 және одан 5 шығады. Осы жол оңай сияқты. Немесе а квадрат минус б квадрат дегеніміз не ол? А азайту б, а қосу в. Яғни 13 азайту 12, 13 қосу 12. Орындайық. 13-те 12 бассақ 1, мынаны қоссақ 25. Түбір асты 25 көбейту 1, 25 болады. Балалар, қай жол сендерге жеңіл? Сонымен табасыңдар. Екінші есепте айтады, 17-нің квадратын азайту керек 64-тен дейді. Мынау 64 деген ол, балалар, 8-дің квадраты, 17 квадрат, 8 квадрат. Мынаны өзіміз шығарайық. Келесі есепте былай дейді, балалар, 2 түбір асты 8. Яғни түбір асты 2-ні көбейтеміз. 8 деген сол, балалар, 2 мен 4-тің көбейтіндісі ғой. Сол үшін оны түрлендіріп жазайық. 2 көбейту 4. Яғни жеке-жеке түбірге жазамыз. Сонда не болады? Мына екеуін, балалар, қайтадан бір түбірге көбейтсек болады. Сонда 4-тен 2 шығады, 4-тен 2 шығады. Жауабы 4 болады екен, балалар. Келесі есепті көрейік. Түбір асты 27. Ол 27 дегеніміз, балалар, қандай сандардың көбейтіндісі? 9 көбейтілген 3. Яғни жеке-жеке жазсақ 9 және 3. 9-да не шығады? 3 шығады. Түбір асты 3 қалады екен. Есеп шықты. Келесі, бұл жерде, балалар, түбір астынан көбейткішті шығару керек. Ал келесі есепте көбейткішті керісінше түбір астына кіргізу керек. Ол үшін біз мына тұрған санды өз-өзіне көбейтеміз. Яғни 2-ні көбейтсек 4, түбір астындағы 3-ке жанына қоямыз, сол көбейтіп жазамыз. Яғни түбір асты 12 болады екен. Тағы бір мәнді көрейік. 5 түбір асты 2. 5-ті өзіне көбейтсек 25, 2-ге көбейтеміз 50. Мына 3 түбір асты 5-ті, балалар, өздеріңіз шығарып көріңіздер. Келесі есеп, балалар, 6 түбір асты 2 қосу 5 түбір асты 18. Мына жер түрленбейді. Мына санды түрлендіріп алайық. Мына жерде 2 болғаннан кейін осы 2-ге ұқсас 18 деген сол 2 мен 9-ын көбейтіс ретінде алсақ болады екен. Балалар, біз 6 3 деп те алуға болар еді, бірақ біз өзімізге ыңғайлысын аламыз. Яғни 6 түбір асты 2 қалады. Қосу 5 түбір асты 18 дегеніміз, балалар, ол 5 көбейту 2 көбейту 9. Жеке-жеке түбірге жазғанда мына жерден 3 шығады. Яғни 15 түбір асты 2. Жазамыз. Мына түбір асты 2 бірдей қоя, сол үшін бірдей жазып аламыз да, мына амалды орындаймыз. 6-ға 15 қоссақ 21. Балалар, келесі есепте 1.100-де бітеді. Түбір асты 20, азайту түбір асты 5 және жақша сыртында түбір асты 5. Мына жерде, балалар, жеке-жеке көбейтеді екенбіз. Яғни қалай?
түбір асты 20 көбейту түбір асты 5, азайту түбір асты 5 көбейту түбір асты 5. Бұл бізге не береді? Бөлек түбірді бірге жазсақ болады ғой, яғни ол түбір асты 100, мына түбір асты 25. Мына жерден 10 шығады, мына жерден 5 шығады. 10-нан 5 алсақ 5 екен. Шықты, иә? Енді келесі былай дейді. Түбір асты 7, азайту 2. Түбір асты 7, қосу 2. Бұл балалар қысқаша көбейту формуласына келіп тұр, иә? Яғни мынау а азайту в, мынау а қосу в. Бұл дегеніміз не? А квадрат қосу в квадрат қой. А квадрат азайту в квадрат. Яғни біз мыналарды жеке көбейтпей-ақ бірден табассақ болады екен. Қалай? Яғни а квадрат минус б квадрат түрінде жазуымыз керек. Аның орнында бізде түбір асты 7 тұр, жазамыз. Квадратты азайту 2-нің квадраты. Мына екеуі қысқарып 7 болады. 7-ден 4 алсақ жауабы 3 болады екен балалар.